Бір күні бейғам отырғанда төбемнен шай түскендей болды. Көлігіне қызылша тиіп сатуға кеткен күйеуімнен жақын қайным табытта оралды. Оқиғаның мән жайын айтсам, үлкен жолға шыққанда газелмен КамАЗ соқтығысыпты. Газелде отырған күйеуіммен қайным сол жерде жан тапсырған. Мен ол кезде 2 қабат едім. Естірткенде бақырып жылап есімнен танып қалыппын. Қолымда да құрсағымда да қызым бар еді. Ай күні жетіп тұрғанда мына қаза маған өте ауыр тиді. Біз осыдан 3 жыл бұрын үйленген болатымыз. Күйеуім екеуміз 1 жылдан аса бір жүріп қосылдық. Үйде атам бар, енем бар, және 2 қайным бар. Алтауымыз тәтті өмір сүріп жаттық. Сонымен қара жамыл біраз жүрген соң күйеуімнің жылы өтті. Жақын қайным ағасының баласы еді, оның да келіншегі. Яғни менің келінім жесір қалды. Сөйтіп жастай қалған 2 бейбақ соңғы күні талқыға түсті. Өйткені күйеуімнің жылдығасына келген қонақтар тарай бастағанда, осындағы ағайын туыстар қалып өздері бас қосты. Менің анам бар, әкем бар, келіннің анасы бар. Жалпы бәрі жабылып кеп, біз екеумізді ортаға алды. Ең алдымен аңырап алған енем сөйледі. Мына сені Қапышжанға қоссақ деп отырмыз, келінжан, деп еңіреп берді. Оған еңкілдеген атам қосылды. Онан ағайын туыс, көрші қолын қосылды. Шулап жылап үйдің ішін бастарына көтерді. Мен де қосылып аңырап бердім. Сонда мені өз қайныма қоспақшы ма деп қоямын. Қапышжан деген туған қайным күйеуімнің інісі. Мінезі де ауыр, таза еңбекқор жігіт. Бірақ бұл менен 4 жасқа кіші, әлі енді мектеп бітіріп жатыр. Жалпы менің күйеуім де көп сөйлемейтін, салмақты жігіт еді. Қайнымның түрі ұқсамаса да мінезі ұқсайтын. Күйеуім енеме, қайным атама ұқсайды. Екеуі бір үйдің балалары. Мен сонда бетімді басып отырып ойлана бастадым. Мұнысы қалай болады деймін? Баяғы. Бұл әлі жас бала, мен болсам 2 қызым бар. Сол жерде ара кідік анамның да сөйлегенін естіп отырмын. Қызым, маңдайынан көрерсің. 2 қызбен бөтенге барғанда бақыт табасың ба? Қазір түрлі бәле бар, шын-жыпырдың бәрі жер бетіне шыққан заман ғой. Болашақта тұрмысқа шығу керексің, сен әлі жассың дейді. Бұл енді қарсы емеспін, қала ғой қызым деген еді. Шынымды айтсам, не қалатымды сол жерде өз құлағыма өзім сенбедім. Өйткені мұндайда кім көрген? Мен әлі де сол күйеуімнің елесімен өмір сүріп жүргенмін. Қиялымда осының бәрі өтірік боп, ертең бір күні менің күйеуім қайтып келетіндей болатынды тұратын. Сонан соң мен тұрмысқа шыққанда музыка ойнап, той-думан болған еді. Мына жерде жылап сықтап отырып неке қиямыз дегендері бір түрлі екен. Сонымен менің басымнан сипаған анамда, енемде жалпы бәрі кеп бақ тілеп, соңы той болсын деп жатты. Осылайша 2 қызымен бірге өзімнің де болашағым шешілді. Сонан соң қайнымның келіншегіне кезек жетіп, оған қолға салу басталды. Оның өзінен кейінгі қайнысы жоқ, қайнағамыз қоспақшы. Екеуінің жас айырмасы 9 жыл, ол бейбақ болмайды деп азарда бесер болды. Айқайлап жылап жалқынып шықты. Тіпті киімдерін жинап жүріп сөмкесіне сала бастады. Кім барса да айтатын жауабы бір-ақ сөз, кетемін дейді. Сонда келінді көндіре алмаған соң сол жерде бәрі сап тиылды. Содан жамырап жылап ақ баталарын беріп төркініне шығарып салды. Яғни шешесінің қолына ұстатты. Қысқасы олар сол күні ақ біздің некемізді қиып суын ішкізді. Бір түрлі ыңғайсыз екен, ұялатын сияқтымын. Төмен қарап бетімді басып көзімді көлегейлей бердім. Бірақ некеңді қиып суыңды ішкеннен кейін. Қайда барасың? Мен сол үйде қалдым. Келін шығып кете барды. Содан баяғы күйбең тірлік қайта басталды. Арадан көп өтпей қайын күйеуім Алматыға барып оқуға тапсырды. Ол мектепте өте жақсы оқитын, сынақтан сүрінбей өтіп, үлкен универдің табалдырығын аттады. Бірақ сол үйде болған 2 айда мен де оған бауыр басып, аз да болса да күйеуімді ұмытқандай болып едім. Өлгеннің соңынан өлмек жоқ дегені осы екен. Ал бір ұл, бір қызды жетектеп кеткен келінмен сәлеміміз үзілмеді. Екеуміз қатар келін боп түспедік, арамыз 3 ай болатын. Менікінің жолы үлкен боп, ол менің атымды айтпайтын. Есесіне мен де оны келін деп еркелетіп отыратын едім. Және де қатар болған соң екеуміз көп сырласатынбыз. Күйеулеріміз қайтқан соң, ол екеуміз сырымызда, мұңымызда бірдей еді. Ұйықтай алмай жүрмін, жалғыздық жанымды жеп барады. Енді не болады деген дүдамал ойлар мазалайтын. Соны айтып шер тарқатып жүрдік.
Және де осы бір жылда біз екеуміз ешкімге ештеңе деген емеспіз. Енем де үлкен абысындарда жылы сөзден баста ештеңе айтпайтын. Жалпы менің енем бұрында қатты сөйлеп көрмеген еді. Сондай-ақ оның да енесі не үлкен абысыны бірдеңе демеген. Алайда сыртымыздан құрған осындай жоспарлары бар екен. Оны сол жылы асынан кейін айтып төбемізден жай түсірді. Сосын мұның тағы да бір қызығы, біз екеуміз неше түрлі құпиямызды айтсақ та, байларымызды жамандап көрмеппіз. Оның да менің де бай жайлы жаман сөз аузымыздан шыққан емес еді. Қалай өзі дейді келінім бір күні. Жақсы, сол баяғы сиыр сау, айран шаю, сүт пісіріп, құрт жаю дедім. Бір жігіт соңымнан қалмай жүр жеңеше дейді. Жүрегім сырқ ете қалды. Қимаймын ғой өзін қайтейін. Содан ол мені жұмысына шақырып қоймаған соң бір күні бардым. Оны да алдын ала Алматыда оқып жатқан күйеуіме айтып рұқсатын сұрап бардым. Ол өзінің бұрынғы жеңешесі болған соң қарсылық танытпады. Сөйтсем келінім сол маңдағы бір кафеге жұмысқа тұрыпты. Төбесінде зіркілдеп тұрған түрік қатын ба біреу, әйтеуір қазақтар емес. Оны көргенде көзіме жас үйіріліп сыңсып сығымдап алдым. Бір кезде мына жігіт міне, деп бір баланы көрсетті. Құдая, мынауының үлкен болса да үйдегі қайнаға жақсы ғой келінжан деппін сыбырлап. Қоймай жүр, ажырасқан екен деді. Бұл да қазақ емес, кавказдық па, түрік па, әйтеуір аралас құралас біреу екен. Қысқасы мен сол күні ұнжырғам түсіп тұнжырап қайттым. Келіннің әбестігі жоқ еді ғой деймін ішімнен. Қайным тірі күнінде қыңқ деген емес еді. Мынауымен бірдеңесі бар сияқты. Өйткені ананың сөзі ол жай ғана соңында жүрген жігіттің сөзі емес, бекеңдеп тұрғандай көрінді. Бұл оның ығына жығылмаса қайдағы дөрекілік деймін. Дегенмен қолдан кетті, басы босады, еді өз еркі өзінде. Әйтеуір бұл сонымен жүріп жүрмін, деп жазатынды шығарды. Тек күйеуіңе айтпа дейді, менің күйеуім оның да қайнысы. Содан елса керек. Әрине, айтпаймын, ол Алматыда оқуда деймін. Содан бір күні бұл тағы да жазды, келініңізші ішім пысты, дейді. Мен сорлы тағы да бардым, себебі оны біздің үйдегілер келін деп жақын көріп жүрді. Тіпті қыз бен ұлға бірдеңе апарып берші деп енелерім ақша беретін. Сөзінің тоқ етері менің келінім бұзылды. Бұзылғанда да көз алдында өте қатты бұзылды. Анау кавказдықпен ұялмай қызармай құшақтасып отыратынды шығарды. Оныңыз бір жөні түзу еркек болса екен, мұның дұрыс емес, деп өкпейтім. Жақсы оқа жүр, жақсы жасайды дейді. Жақсы болса неге тимейсің десем, осы қыста үйленеміз деп айтты дейді. Сол жерде алғаш рет мынау түрік па, кавказдық па деп ашып сұрадым. Әзірбайжан, олар да мұсылман екен ғой дейді келінім. Әне, сонан соң онымен араласпаймын деп шештім. Бірақ WhatsApp'та қыр-сырымыз үзілмеді. Аптада 3-4 күн жазысып хал сұрасып тұрдық. Оның арасында күйеуім келіп кетіп жүрді. Мен де барып тұрдым. Алматыдан пәтер жалдап 2-3 күн қасында болып қайтып жүрдім. Осылайша менің өмірімде ешқандай өзгеріс болмады. Сол баяғы үй, сол баяғы қора, сол баяғы көз көрген атамен ені еді. Сөйтіп жүргенде қыс келді, әдемі келінімді анау жүнді балақ ала қоймады. Онан көктем келді, бәрібір үйленбеді. Оның соңынан жаз өтіп тағы да күз келді. Сонда да бұл бейбақта ол жүнтөс қатын қылмады. Содан бір күні жазады, келініңізші жылап отырмын дейді. Бармағаныма біраз болған еді, оған деген өкпем бар сияқты, мынадан соң жаным ашып барғым келді. Енемдерден рұқсат сұрадым. Әдеттегідей үлкен енем мен атам екі баласына, онан өзіне деп біраз киім әперіп, ақша беріп жіберді. Қайтсын, өз баласының балалары ғой. Оларға менің де өз енем мен атам қосылды. Бұлар да қалтама біраз нәрсе салды. Үлкен бір сөмкені толтырып апардым. Мені ол танымаса да қыз таниды ғой, олды ертіп жүгіріп алдымнан шықты. Тілі балдырлап қалған бәле өзі. Тәп-тәтті қошағандарым. Сөмкемді сол күйі алдарына қойдым. Мұны кім берді? Қайдан алдыңыз дейді қыз былдырлап. Деп барып аузымды басып отыра қалдым. Өйткені маған жалт қараған келінім айтпа дегендей ымдап кеп жіберді. Тілімді жұта қойдым. Сонан соң шайға отырып әңгімеге көштік. Оның мені алатын түрі жоқ, шай ғана пайдаланып жүрген екен дейді. Мен соны біліп едім десем. Мен байқамаппын, қатыны 4 ұлы бар екен дейді. Сонда ғана білдім, ол менің келініммен 11 жасқа үлкен еркек екен. Қайран келінжан, 9 жас үлкен деп қайнағама тимеп едің ғой. Тап осы сөзді айтқым келсе де ішіме бүгіп қалдым.
Қысқасы мен ол үйден тағы да көңілсіз оралдым. Содан бір күні қыздың туған күні болды. Бұл барғанда жалғыз емеспін. 4 жеңіл көлікпен топырлап талпа бардық. Біраз киімдер апарғамыз, оның үстіне әрқайсымыз 10 мыңнан ақша бердік. Сол қайнағамыздың киім-кешек сататын дүкені бар болатын. Жалпы осы қайнағам әжептәуір тұрады, жеңешем мектеп мұғалімі еді. Бизнестері үлкейген соң мектебін тастады. Содан белді бекем болып саудаға кірісті. Соңында мыңғырып, байып шыға келді. Өздері де айналаның бәріне көмектесіп, қолдары ашық жомарт жандар. Сонда да мына келінім үлкен деп көнбей кетіп еді. Ал енді сол жерде бұл тағы да сөз болды. Жұбанышқа әперсекші, арамызды үзбекші деп қалды енем келіннің шешесіне. Оны абысыным іліп әкетті. Олай болса менің де қолым ұзарар еді. Анау үй алдында огород бар, онан мал бар, магазин бар. Келінімдей көріп жұмсап отырар ем, деп қалжыңға басты. Алайда келін бой бермеді, жалпы мойын болар, шешесі қарсы болғандай. Мен қызыма ештеңе айта алмаймын, менің қызым өзі шешеді. Бармаймын десе мен бар деп зорлай алмаймын. Әрі қарай маңдайынан көрер. Менің үйімде де аштан өлмейді деп бір түрлі қарап теріс айналды. Осыдан соң бәрі қалды, көзін сығымдаған енем бір жолата күдерін үзіп қайтты. Негізі біздің асынып-тасынып барғанымыздың сыры да осындай еді. Ал арадан көп өтпей мен 3-шіме жүкті болдым. Құрғыр сақталып ақ жүріп ем, сонда да көтеріп қойыппын. Жарап тұрған жас жігіт есесін жібермесе керек. Осылайша менің күйеуім 18 жасында әке атанды. Тағы да бір қызды туып бердім. Енем бейшараға сөзім жоқ, өте жақсы кісі. Әй, келінжан, жас бала жас қыздарға еріктеп бұзылып жүрмесін, уысыңнан шығарып алма деп ақыл айтып сыбырлап отыратын. Шешесі сондай деп отырған соң мен аяймын ба? Сарауыз балапан күйеуімді тұсап тастадым. 2 жылда мен деген еркек болып, илеуіме иіліп, айдауыма түсіп шыға келді. Өйткені менің отбасы болғым келгені сонша, тағдырдың жазғанымен үнсіз ғана келестім. Әйтпесе мен ол кезде 21 жаста едім. Осы 21 жасымда жесірдің кебінін кидім. Сонымен қызы туылған соң менің күйеуіме ақыл кіре бастады. Жалпы ол бұрында ақмақ болмаған, тек құрпылыстарының арасында отбасылы жалғыз жігіт болған соң жастықтың жалынын көргісі келген шығар. Оны да түсінемін. Аңғайсызданып ұялып жүрмін дейтін өзі, өйткені жеңгесіне үйленгенін бәрі біледі екен. Кім айтса да әйтеуір біреу айтты ғой, маған да соны құрпыластарының білгені керек еді. Не көп, шүшіңдаған жас қыз көп. Басын айналдырып алама деген қорқынышта болған. Тіпті өзіңнен үлкен 2 балалық қатынға үйленіп деп кемсіткендер де болған. Мұның бәрін мен одан алдап сулап сұрап алатын едім. Себебі айттым ғой, ол әлі жас бала, былайша айтқанда қанаты қатпаған сарауыз балапан еді. Содан мені оны алдауға көштім. Қыз көрмедім деме, жасымыз 40-қа келгенше мен ойлаған армандарға қол жеткізсек, саған өзім ақ тоқалап берем деп айтып салдым бір күні. Шымайып күлді де қойды. Өйткені жас бала ғой, тоқалды қайдан түсінсін ол. Бірақ мен оның жер жебіріне жеттім. Сен қазір жассың. Менің болса алда біраз жоспарларым бар. Білесің ғой, мына үй біздік емес. Ертең алданыш, кіші қайнымды айтам. Үйленсе, біз бұл үйден кетуіміз керек болады. Сол үшін жер алайық деп сыбырлап жүрдім. Оны естіген енем қайнағамыздың дүкені маңынан алған жерін бізге әперді. Өз барып, өзі сұрап әперді. Енді онан құтылу керек емес пе, жеңешеме сатушы болдым. Сол қарызды қызым мен дүкемнің арасында жүгіріп жүріп, 10 ай дегенде құтылдым. Әйтеуір қарансаң, қарап қалмайсың дегені рас екен. Енем пенсияға ертерек шыққан, ол береді. Атам жұмыс істейді, бұл береді. Қызым қатайды деп өзім сол дүкенде жүрдім. Ұзын сөздің қысқасы, алдағы 1 жылда үйімнің қара жұмысын аяқтау арманы болған. Оны да бітірдім. Күйеуім оқуынан келгенде ауыз ашылып қалды. Ақшам болса төгемес, бірнеше құрылысшы келіп, 1,5 айда үйімді тұрғызып, шатырын жауып беріп кетті. Әрине, бұл менің басымда қалған нәрсе. Ағайын қол ұшын созды, ақша керек болса абысында бар. Енем әпереді. Енем емес, өзім сұрасам да жоқ демейді, береді. Бірақ көбінше ол кісі араласатын. Өйткені келін сенен алға қарай талпыныс көрдім. Еңбектенсең бәріне жетесің деп отыратын. Дегенмен абысынға қарыз болып жүргім келмейді, дегеніне жүк көліктен тауар түсірген күндерім де болды. Соның бәрін өзі есептеп өзі қойды. Қанша қарызым қалды деп сұрамайтындай едім. Енемен отырып өздері есептеп өздері қоятын. Әйтеуір бір күні келіп, келінжан, енді балаларыңа қарай қой.
Қарызыңнан құтылдың дейтін. Жарайды деп алғысымды жаудырып қала беретімін. Бірақ мен сонда да тоқтамайтынмын. Қит етсе барып көмектесемін. Жоғарыда айтқанымдай газел тауарды да бір өзім түсіріп, кіргізіп тастаймын. Және де қолым жеңіл болды ма, бір күнде 100 мыңға дейін касса түсіремін. Ол кезде бұл үлкен ақша. Оған абысында қайнағамда енемде мәз еді. Сонда тұнжырап жүретін тек күйеуім ғана болатын. Оны түсінемін, оған қазір ескіре бастады. Өйткені әменгерлікпен үйренгеніміздің енді түсіне бастады. Қатарларынан көріп, ой өзгерді. Бозбала боп жігіттің желігін көрмеді. Қыз жігіт боп қол ұстасып та жүрмеді. Ойда жоқта 2 баласы бар келіншекке үйрене салды. Енді мен оны тек алдап қана басам. Бұл менің енемнің сөзі, соның үйреткені. Келінжан, ол әлі бала ғой, алдай берсейші деп отырады. Ал әдемі келінім болса, арагідік хабарын беріп тұрды. Бір күні түс кезінде үйге тұнжырап кірген атам енеме бірдеңелерді айтып жатты. Сөздерінен қандай да мәселе талқыланып жатыр. Баламның үсті басы кір қожалақ болып жүр екен. Келінге айт, шақырып деді. Атам өктем дауыспен. Негізі атам көп сөйлемейді, кез келгенді қабағымен жұмсайтын адам. Оған енем не дейсін? Сыңсыған дауысы шықты. Сонда менің келінді шақырып айт деген өктем сөзді естігенде тұла бойым дір ете қалды. Менің атамның мұндайы жоқ еді. Тапа-тал түсте келіп, енеме әлденені айт деп жатыр. Құрсын, 3 қызымның 3-еуі де тап-тұйнақтай таза жүреді ғой деймін. Соңғысы оранып құмдақта жатады. Анау екеуіне болса аяқ шыққан, тіл шыққан. Олардың үсті бастары кір-қожалақ болып жүрген емес. Ал әдемі келінді айтса, шақыр демесе керек. Өйткені ол өз басын ашып жауабын алып кеткен қатын. Егер абысынымды айтса, ол өзінің емес, ағасының келіні. Атам сонда қай келінді айтып отыр? Мен қайтейін, бәрі қу құдайдың келді ғой, деп жылаған енем. Сонда есікке қарай беттеді. Сып беріп мен өз бөлмеме кіріп кеттім. Сонымен арадан көп өтпеді, енем келіп, келін, әй келінжан, тұршы дейді. Саған менің ісім түсіп тұр. Ақша берейін, анау Маржанның үйіне баршы. Сосын жолдан дүкенге соғып, сондағы 2 балаға көзді киім ал. Үстеріне де аяқтарына дал. Сәнім келінге өзіміз звондап айтармын. Айтқандай келінжан, арзан дүние алма, қымбатынан ал. Сонан соң мына ақшаны келіннің өз қолына тапсыр. Бірақ айтып бар, 2 балапанға қарасын деп. Енемде сәлем айтты деп қалтасынан қолын салды. Онан 2 қызыл 5 мыңдық шығарып үстелге қойды. Сонымен түс қайта мен Маржанның үйіне баратын болдым. Енем бар деп тұрса бармайшы. Негізі сол оқиғада көліктің тізгінінде менің күйеуім болған. Менің күйеуім жол ережесін өрескел бұзған. Үлкен жолда келе жатқан КамАЗды көрмей шығып кеткен. Құдай көзіңді байлайды дегені осы екен ғой. Және де қайнымды, яғни үлкен атамыздың баласын сол ертіп кеткен. Ол сорлы шайға отырғалы жатқанда жүрші бірге барып келейік деп менікі қолға салған. Міне бір кесе шайымды ішейін десе, уақыт жоқ, барамыз да келеміз, келген соң ішерсің деп төбесінде тұрып алған. Бейшара сенің шайыңа тоймай кететін болдым ғой деп артына қайта қарап кетіп еді дейді әдемі келінім. Оның үстіне менің күйеуімде маған Динаш құйрық май салып асқабақтан манты пісіріп қой. Мен сауатқа барамын да келем деп жазған еді. Бәлкім екеуі де жарық дүниені қимай бара жатқандарын сезген шығар. Кім не десе де балалары болды, бояу сіңді. Өлгендер қайтып келмейді, оны білесің. Сонда да үмітіңді үзбей түнімен жылайсың. Алайда ол бәрібір келмейді. Енді ешқашан қайтып келмейді, келсе де түсіңде ғана келеді. Өмір дегенің осы, соңы бір тұтам. Құдай-ау, сірә мен пайымды бүгін өледі деп ойлап едім. Мұң ұйықтасам да түсіме кірмеген нәрсе ғой бұл. Онан жылай жалғыздыққа да үйренесің. Жастығыңды құшақтап әр аунайсың, бер аунайсың. Содан қайғыдан қан жұтып, ішкі дүниеңмен арпалысып жатып, әйтеуір ұйқыға кетесің. Ал мына жерде менің ата енемнің зыр жүгіретін содан. Осылардың баласы солардың баласының өліміне тікелей себепші болды. Өзі өлгенмен тұрмай оны да ала кетті. Бірақ жазмыштан озмыш жоқ деген, ол кісілер мұны ешқашан айтқан емес. Менің атам мен енем өздері кінәлап жүр. Өйткені беттеріне ашып ештеңе айтпағандармен өзара сыбырласатындары анық қой. Соны білетін енем мен атам құрақ жады. Мен сонда енеме, күннің беті қайтсын апа, барып келем деп дайындала бастадым. Оның арасында мен түс қайта барам деп Маржанға жазып үлгердім. Көзін сүрткен енем қала берді.
Сол күні өзі күні өте қатты ыстық ет болатын. Теледидардан ыстықтан бәлендей адам қайтты деп айтып жатты. Сол үшін салқын түсін, сонан соң барарым деп шештім. Қысқасы сол күні түс қайта енем берген ақшамен біраз киім көтеріп бардым. Әдемі келінмен жаздым деп едім ғой, есік алдына көлік тоқтағаннан атып шықты. Оның соңынан екі бала тұра жүгірді. Құдай-ай деппін, көрген жерде таңғалып. Құрсын, менің келінім шашын шүнтитіп қиған. Оны ала сарыға бояған. Шиеді ернін дордитіп үрлеп алған. Боялған қаспен жабысқан кірпік үлбіреп тұр. Бір сөзбен айтқанда, онсыз да әдемі келінім онан сайын ажарлана түсіпті. Бірақ мына екі балапандар ше, олар шынымен де кір-қожалақ екен. Шынымды айтсам, өз көзіме өзім сенбей қаттым да қалдым. Ал келіннің болса бұлармен ісі жоқ. Үйге кіріңіз деп алдыма түсе бергенде, соңымыздан екі балапан қатарласа жүгірді. Мұндайда жарым көңілің су сепкендей басылады екен. Анасы бар жетімге сірә ұқсамайды. Бұрынғылар әкесі жоқ тұл жетім, анасы жоқ шын жетім деп айтушы еді. Мыналардың анасы бар ғой, бұл қалай болғаны? Тәтім шыдамай тұрса да мен ол жерде шағашпадым. Өйткені тап қазір көп отыра алмаймын. Үйде құндақтаулы жатқан бөпем бар. Сонда да тақылдаған қыз келіп мойныма сылғанда, қос тізерлеп отыра салдым. Әдемі келінім шай қоюға кетті. Сол сәтте пайдаланып, менде апарған киімдерінің бірінен соң бірін кигізіп көрген боп, этикеткаларын жұлып тастай бердім. Себебі мен әлденені сезгендей болдым. Шымыр жүрегім сірә мені алдамайды. Бұл жерде басқа бір әңгіме бар. Әйтпесе мұндай болуы мүмкін емес қой. Онан бір кезде құдағи жетті. Алайда көп отырмады, азынаулақ амандық сұрасып, өз жөнімен кете барды. Шай ішіп отыратын уақытым жоқ, Маржанка, білесің ғой. Құдақта қызым бар, қайтуым керек деп дауыстадым. Үйде енешке бар ғой, шай ішіңіз, сонан соң кетесіз деген келінім жібере қоймады. Әрине, ол менің бір сөмкек ғып киім кешек әкелгенімді біліп тұр. Тіпті ақша әкелгенімді де біледі. Өйткені мені бұл үйге енелерім құралаған жібермейді. Бұл білгенде соны да біледі. Бұлайша айтқанда қалтамдағы 2-5 мыңдықты алмай жібермейді. Ол кезде бұл 5 қабынның ақшасы еді. Мен қалаға кетейін деп жатырмын жеңеше дейді, сыпайылық танытқан бұл. Онан іле шала, мен енді сені атыңмен айта берейін, қарсы болмайтын шығарсың дейді. Әрине, атымен айта бер дедім. Осыдан соң мен Динара, ол Маржан боп шыға келді. Ал енді Маржан сұлуды тыңдайын. Сонымен аузыңдағы сағысын лақтырып жіберген Маржаным. Мен жақында қалаға кетем, сонда барып маникюр педикюр оқимын, деп сөзін бастады. Аузымды ашып отырып тыңдай бердім, бір қызбен таныстым. Шақырды, қалаға кел деді, бардым. Мынаның бәрін сол жасап берді. Оқуын оқысаң, бұл дегенің ең оңай табыс көзі деді. Екеуміз пәтер жалдап бірге тұратын болдық. Ақысын теңдей бөліп төледі екеміз. Ол дегенің жақсы емес пе, интернетке жазып қойсаң, клиент дегенің соңы үзілмей келе береді екен. Егер оқып үйреніп алсаң, бір күнде 10 адамның қас кірпігін жасасаң болады екен. Бұл деген шықырлаған ақша екен ғой дейді. Мұнысына не дейін, біздің жастардың оқуы осы ғой. Бірақ бұл қосымша табыс көзі. Негізінде ай сайын үзбей жалақы алатын жұмысың болуы керек. Қалада оңай емес, ол жерде саған ұқсаған қыздар өріп жүр ғой. Дегенмен қарсы шығып нем бар, кеткен қатын түндікті үйден тысқары болсын деген. Мен қарсымын дегенде бұл мені тыңдайын деп отырған түрі жоқ. Бұл айтқанда, кәйпі кәлләсінде деген қыз. Барам десең барасың, бірақ мына екеуін кімге тастап кетесің, соны айтшы деп сұрадым. Мамам өзі қарайым деп отыр дейді. Сөйтсем бұл осы менің алдымда ғана қаладан келген екен. Демек мына екеуінің киімін ауыстырып үлгермеген. Бұлардың шешесіне қараған күні осындай болып тұр. Өсті бастары кір-қожалақ, жағал-жағал жағалары көрінеді. Міне, қатынның бұзылуы деген осы екен. Бұл қыз байы тірісінде қандай еді, қазір қандай. Сөзіне қарасам, 2 күннің бірінде қалаға шауып келіп жүр екен. Онысын мақтанышпен айтып, имиджімді ауыстырғым келеді. Бағасын өзің берсей, не айтасың дейді, сойеді тырнақтарын көрсетіп. Әдемісің деп көңілін көтеріп тастадым. Бұл сонда онан сайын лепірді. Құдай-ау, анандай көлігі бар жігіт үйленейік деп, мынандай үйі бар жігіт жүрейік деп, біраз жігіттердің аттарын жіпке тізіп тастады. Осыдан соң ақ мен оның шын бейнесін көргендей болдым. Бұл енді бұрынғы Маржан келін емес, мақтаншақ біреу болып шыға келді. Бірақ өзің ғой жау алмас. Мына 2 балапанның болашағы қандай болмақ?
Кезінде әкем өлген деп айтқаны есімде. Сол әкесі өлмеген дейді. Әкесінде ғой шаруам жоқ, бірақ оның несін жасырды екен. Онан да әкем мен анам ажырасып кеткен десе, біреу мұның мүйізін кесіп, шашын жұлама. Қысқасы осы келгенінде Маржан менің көңілімнен шықпады. Ана үшін әрқашанда бала бірінші орында тұрмай ма? Мамам қарайды дейді, сол мамасы 3 күнде 2 періштені әбіржітіп жіберген. Тым болмаса бастарын жуып, шаштарын тарап, киімдерін ауыстырмай ма? Мұндай ми қайнаған ыстықта 2 баланы көшеге жіберіп, өзі кондиционердің астында жатыр. Бала дегенді түскі ұйқыға шақырмай ма? Төбелерінен күн өтсе, іштері кетіп ауырып қалатынын білмей ме? Әсте бар ғой, бұл жерде басқа бір түйткілдің бары анық. Айтқандай атам қайдан көрді екен, соны сұрамаппын. Менің соны енемнен сұрап бірігім келді. Қазір міне аман есен үйге барайын, Маржан мен қайтайын. Үйде біраз тірліктерім бар деп орнынан тұра бердім. Онан қолына ақшасын ұстатып тұрып, есікке беттедім. Шайыңды де тауысып ішпедің ау деген Маржаным соңымнан ере берді. Үлкен көшеге дейін біраз жер, такси біткен сол жақтан жүреді. Мұнда арнайы шақырмасан келмейді, әңгіме айтып келе жатырмыз. Дар көшеден өткен қайтқанның бәрі екеумізге тесіле қарайды. Қарамайшы, бізді мыналардың бәрі танымаса да танитындары көп қой. Солар таң қалысып бара жатыр. Өйткені біздің күйеулеріміз өлгенде осы үлкен ауыл шу ете қалған еді. Жап-жас 2 келіншек жесір қалыпты деп сыбырласқан еді. Ол оқиғаны әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Солар енді бізді көріп жағаларын ұстап бара жатқан сияқты. Сонымен жол бойынан әлде бір көлік тоқтап отырып алдымда жүріп кеттім. Үйге жетсе енем бөпемді құшақтап есік алдында жүр екен. Мен айтқандай жасадың ба қызым дейді. Иә апа, тап солай жасадым. Деп қолынан баланы алып, сол көлеңкедегі кереуетке отыра кеттім. Енем оң жағыма кеп жайғасты. Неге атаңның алдынан шыға береді? Сол 2 бала дейді бір кезде. Мен де соны түсінбей отырмын дейді. Алайда атамның жұмысы соның үйіне жақындығы бар. Сол үшін шығар. Әйтеуір соңғы бір айда 3-4 рет көргенін айтты. Әр көргенде қолдарында ақша ұстатып кетеді екен. Олар әлі бала ғой, мүмкін ақша беретінін біліп, алған соң барып күтіп тұратын шығар. Бірақ неге кірғожалақ киімде? Әлде құдағи соны әдейі жасай ма екен? Бұрында безбүйрек әке дегендер болатын еді, қазір көкек аналар шыға бастады. Қалайша деймін, қалайша әйел адам өз жатырынан шыққан баланы тастап қалаға кетеді. Басқаға нағайда өз басым сондаймын. 3 қызымды жаным барда қорғаштаймын. Қысқасы сол жылы ерте күзде Маржан қалаға кетіп тынды. Әнісі мен шешесіне 2 баланы тастап өте шықты. Онан мына жігітпен сөйлесіп жүрмін деп тағы да бір жазды. Онан сол жігіттің фотоларын жіберді. Ауыл ештеңе емес ау, 2 баланы ұмытты. Тіпті жарқ етіп қаламтордан шыға келді. Сөйтіп кімсің? Маржанмын деп қалада асыр салды. Ал менің үйімнің құрылысы ақша болмағаннан тоқтап тұрған. Өйткені есік терезесін салып, ішкі жұмыстарын жүргізу үшін тағы да қомақты ақша керек. Қашанғы енемді ортаға салып абысынымнан ақша сұрай берейін. Өзіңде жоқ болса әлемде жоқ, бастысы Алла деп бастадым ғой. Басталған іс бітер деп жүргенмін. Содан бір күні шай басында отырсам, сол үлкен абысыным келді. Негізі мен атам мен енемнің шайын беріп, олар өтіп кеткен соң, бір өзім отырып шай ішетінім бар еді. Бұл соны білетін, уақытты аңдып отырып келгендей болды. Өзінің жүрісі суыт, қабағы қатулы сияқты. Әй келінжан, дейді есіктен кірген бойдан. Ау жеше, келіңіз шайға отырыңыз деп орнымнан атып тұрдым. Абысыныммен ертемен асыға жүрісінен әйтеуір бір шикіліктің барын байқағам. Өз басым бұл кісіні ешқашан жамандай алмаймын. Жақсылығын көріп отырып жамандауға тас төбемдегі құдайдан қорқамын. Келіңіз жеше, келіңіз деп үстелге шақырдым сонда. Онан суыған шайымды шоққа қайта қойып үлгердім. Ал аяғын сылбыр басқан жеңешем кеп сол түсіп отыра кетті. Онан төбесіндегі орамалын жөндеген болып қибақтай берді. Айттым ғой, ол маған бірдеңе айтқысы келіп отыр. Бірақ не айтса да қалай бастайтынын білмей отыр. Жеңеше, терезеден қарағанымда суыт жүріп келе жаттыңыз. Үйге кірген соң ойыңыз өзгерді ме білмеймін, үндемей қалдыңыз ғой. Мүмкін маған бірдеңе айтқыңыз келген шығар, айта беріңіз дедім. Білмеймін келінжан, айтайын десем ыңғайсызданып отырғанын дейді. Ыңғайсызданып отырғаныңыз дұрыс емес, ойыңызда не бар, соны айтыңыз. Мен тыңдауға дайынмын дедім. Сүт қайған шайымды ұзатып жатып. Сонда ғана менің жеңешем сөйлеп бастады. Былтыр кіші енеміз сұрап келгенде жерімізді беріп едік. Соған қайнаған екеуміздің арамызда азап келіспеушілік болып тұр келінжан дейді. Бәсе, айтпадым ба не? Жеңешемнің жүрісінен ақ ішім сезген.
Үйде ешкім жоқ кезде келіп отырғаны содан. Енді бұл қалай болады екен? Мен ол жерге үй тұрғызып қойдым. Іші сырты біткен бүтін, үй болмаса да қаңқасы соғылып шатыр жабылған үй тұр. Жеңеше, не болса да әрі қарай айта беріңіз, бір жөні болар дедім. Не ғой, сен бізге сол үйді қайтарып берсең. Біз ағаң екеуміз саған басқа жер әпереміз. Тап сондай үй тұрғызып берсек дейміз дейді. Мақұл жеңеше, мақұл деп басымды isi бердім. Өйткені менің оларға қарсы айтар уәжім де жоқ еді. Не деймін, не айтам? Екеуі де Құдай деген адамдар ғой, алдап кете қоймас. Мен оны сіздерге де түсіндіре кетейін. Ол жердің құжаты әлі де осылардың қолында еді. Бермеймін деп соттасам да, маған ештеңе бермайды. Өйткені заң бойынша мыналардікі дұрыс болып шығады. Құдай соттың бетін аулақ қылсын, ағайынмен соттасқан деген өте ет құрсын. Өз басым ондайға бара қоймаспын. Мен әшейін ағайынның құрғақ уәдесімен соға бастап ем. Сол үшін ығына жығылып, керіскеннен басқа амалым болмады. Ал енді неге қайта сұрап отыр десеңіздер, ол үйдің алдында біраз жер бар. Жеңешемнің сөзін тыңдасам, сол жерге мына дүкенге жапсырып, тағы да бір дүкен соқпақшы. Яғни қазіргі дүкендерін үлкейтпекші. Менің үйім болса, сол дүкеннің тауар қоятын қоймасы болады екен. Қысқаша қайырғанда бұларға сол жер керек деген сөз. Сонда менің келісімімді алған жеңешем бір кесе шайды сіміре салып шығып бара жатты. Міне ойда жоқта мен үйімнен осылай айырылдым. Бірақ істің көзін білетін қайнаған бас болғанмен, мына жеңешем оның мойны. Ол кісі қанша жерден мен деп кеудесін көргенмен, бәрібір соңында осы жеңешемнің айтқаны болады. Сол үшін де жеңешем айтса болды, бітті дедім. Қысқасы сол күні-ақ бұл жайғайды үйдегілердің бәрі естіді. Алайда енем де күйеуім де біз екеумізге ештеңе айта алмады. Тек енемнің түсінбегені менің өзіме неге бір ауыз сөз айтпады екен дегені болды. Сол кезде барып мен де ойлана бастадым. Шынымен де енеме айтпай маған келген несі абысынның? Әлде осы қатын шу шығарады, өзінен сұрап аузын жабайын дедім екен. Ал енді мұндай ұсақ түйектерді бәрінен кеш естейтін атамда. Мұны естігенде не оған, не маған жағашып сөйлемеді. Тіпті неге бердің деп те сұрамады. Олардың неге сөйлей алмайтынын жоғарыда айтқан едім. Себебі бәрін Құдайдың өзі жасайды. Пенде пендеден көреді дегеннің кебін кигізген. Сол өлімнен соң біздің әулет тілдерін қысып алған еді. Негізі олар айтқаннан не өзгереді? Енді маған қалғаны қайнаған мен жеңешеме Құдай толық берсін деген үндемей жүре беру ғана еді. Әрине, бұл солай болды. Себебі сол жылы ерте күзде менің үйімнің алдынан жылға жақын тағы да бір іргетас қойылды. Бұл дегенің енді гипермаркет болмаса да, шағын супермаркеттің іргетасы еді. Осылайша жеңешемнің бизнесі өрге домалап бара берді. Ал Маржан болса сол кеткеннен мол кетті. Сөйтіп жүргенде оқудан оралған күйеуім ойда жоқта шік тапты. Әскерге кетемін дейді бір күні. Есің дұрыс па, әскерде не бар деп атып шықтым. Жоқ, мен әскерге кетемін. Оқуымнан әскери кафедраға ауысамын дейді. Ойбай, ал керек болса. 3 бала мен қатынды тастап әскерге кетпекші. Негізі ғой, мұны әскерге алынбайтын. Егерде үлкен 2 қыздың әкесі деп осыны көрсеткенде. Оған кезінде енемде атамда қарсы болған. Өлген күйеуімнің әруағынан қорқып, мен де үндемеген едім. Сонда мұның бір ғана қызы бар болып тұр. Бірақ өзі арыз жазбаса әлі де алмайды. Сол арызды жазып келдім деп отыр. Құдай-ай, мен мұны бала деп жүрсем, мынауың бәле болатын түрі бар ғой. Атам қазақ бірінші бағың бақ деп бекерге айтпаған екен ғой. Демек мынаның маған деген түк те сезімі жоқ. Осы 2,5 жылда бұл боқмұрын әлі де маған үйренбеген ғой. Мұндайдан соң көңілім қалып барама деймін. Кеше ғана қыз туып беріп бетін бері қаратқан сияқты едім. Бүгін мұнандай әңгіме айтып отыр. Бүйте берсем мұнанда үмітімді өсетін сияқтымын. Сонда да әдегеннен жамандық шақырмай, өзімен жеке сөйлесейін деп шештім. Негізі мұны естігенде атам тұрып, сен бала сандырақтамай жөніңе жүр. Ешқайда бармайсың деп еді. Сонда бұл тоңқылдап қойған. Сөйтсем өз қолыммен арыз жазын деп маған айтып отыр. Әрине, сондай бір шикілік жасаған бұл. Әйтпесе, мұны әскерге алмайды. Қазір ғой білмеймін, ол заман сондай еді. Отбасыңда мүгедек адам болса, немесе үйленіп балалы болса, әскерге алмайтын. Алу үшін арыз жазуын керек еді, бұл соны жазған болып шықты. Онысына ашуым келмеше, мен саған керекпін бе өзі деп дүрсе қоя бердім. Керексің ғой, дейді тоңқылдап. Сен маған. О дегенің ғой. Сен маған ашып айт. Мен саған керекпін бе жоқ па, соны айт.
Саған мына 3 қыз болмаса да өз қызың керек па? Жоқ па, оны да айт, басты қатырмай дедім. Тоңқ-тоңқ деп барып, нақты жауап бермей төсегіне жатып қалды. Айттым ғой, бұл әлі бала. Мұны бай қыламын дегенше шашыма қаратын сияқты. Расымен де қызы туылғанда беті қарағандай болған еді. Алайда соңғы кездері кішкентай бала екені кәдімгідей біліне бастады. Оның үстіне менен жасы кіші. Ол аз десеңіз, мен мұның бұрынғы жеңгесімін. Құдай басыңа салса шараң бар ма, әмеңгерлік деп қатыны абалдым. Мен осы әмеңгерлік жолмен үйлену дегенің минустарын айтайын. Бұл қазір бұрынғы замандағыдай екінің бірінде басында болғанда соң. Мұндай некені көп адамдар түсіне бермейді. Қолымнан келгенше соны түсіндіріп өтейін. Мен мұндай некеде бір-біріңе еркелеп, көсіліп отыру, немесе төсек қатынасында жылы сөздер айту деген мүлдем болмайды екен. Мүмкін бұл бізде ғана шығар. Мүмкін бұл біздің жас айырмамыздан шығар, білмеймін, ұяңдық басым боп тұрады. Әйтеуір бұл неке маған қыздай қосылған байымдай болмады. Өйткені жассың ғой, төсекте еркелегің келеді. Жаныңа демеу боп қоздырардай жылы сөздер естігің келеді. Біздің арамызда осының ешқайсысы жоқ еді. Тіпті төсекте жатса да амалының жоқтығынан жататындай болатын да тұратын. Сонан соң мұны керек кезде өз байыңдай сабапты ала алмайсың. Ол да ашуы келсе сені сабапты алмайды. Қысқасы, қатының бар ма бар, байың бар ма бар, дегенмен ғана шектелесің. Өйткені бәрібір бұл сенің байыңның бауыры. Сонымен сол жылы күзде күйеуім әскерге кететін болды. Бұл мұқмұрынға мен қарсы тұра алмадым. Содан ештен кеш жақсы дегендей атам мен енеме ашып айтпасам болмайды деп шештім. Ол маған айтпашы деп жалынып жүретін. Айтпайын десем бұл есерсоқ сайманын сайлап, қашып кетуге дайындалып жүр. Мен өзім ананы-мынаны атама айта бермейтімін. Жалпы аса бір үлкен проблема болмаса, атама ештеңе айтпайтымын. Бірақ мұнаны айтпасам болмайды, өйткені мұның тоқтайтын түрі жоқ. Сөзін тыңдап отырсам үндемей жүріп, бір күнде сып бермекші. Шақырыңдар бері, деп айқайлаған атамның көзі шатынап шыға келді. Әй балам, деп енем тұра жүгірді. Бұл үйде атам ашу шақырса бітті, енем байғыз құрдай жоғылайды. Сен балаған мен қанша рет айтуым керек? Ей, ақымақ деп атып тұрды атам. Менің күйеуім бұрқ-бұрқ деп тағы да тоңқылдады. Сол кезде шайын шапалақтап тартып кеп жіберді. Ырылып түсіп жатып қалды. Онан үстіне төне бергенде енем барып араша түсті. Алайда оны тыңдайтын атам ба, итеріп тастап жеркесіне тартып тұрғызды. Мына 3 қызбен келінді тастап қайда барсын сен бала деп тағы да жұдырығын түйді. Сөйтсем әңгіме бұрында болған екен. Енем айтқан шығар, атам оған мұнан бұрында 2 рет айтып ескерткен. Бала тыңдамаған, оған ақшуы келген, атам қол көтергені сол екен. Қысқасы, күн батқанда біздің үйдің ішінде осындай айқай-шу болды. Осыдан соң мен өзімді кінәлай адамдай сезіне бастадым. Қабай-бай, бекер қалыппын ғой деймін. Мен ғой қаламын демеп едім ау. Мен істемей тұрғанда мыналар жан-жағымнан қалмалап қоймап еді ғой. Мендей сорлы қатын жарты әлемде жоқ шығар сірә. Сорлы болмағанда кіммін? Мынаның маған деген титтейде сезімі жоқ. Сорлап, байғылып жүргендей болдым. Өксігім келіп өзегіме тығылдым. Сөйтіп жүргенде атам мұны ертіп военкоматқа кетті. Сөйтіп арызын алдырып, аннулировать жасады. Айтқандай сол күні әкесінен таяқ жегенімде менің оған жаным ашып кеткені бар. Көз алдымнан әлі де сол сұмдық кетпей жүр. Бұл бала ғой әлі, бала. Міне осыдан мен үшін сүреңсіз өмір басталды. Кеше ғана үй соғам, отбасы болам деген армандарымның күл талқаны шықты. Өзімді ешкімге керек еместей сезіне бастадым. Жер бауырлап, жатып жалатынды шығардым. Жұбанышым 3 қызым мен сүйенішім енем ғана болды. Байым дейтіндей боқмұрыннан қайран жоқ. Осының бәрін сезіп жүрген енем болатын. Бір күні шай басында әңгімеге көшті. Қызым, ол әлі бала ғой. Тағдырдың жазғанына көндіге алмай жүр. Егерде менің айтқанымды қылатын болсаң, өзінен жеке сөйлес. Ялма, ойыңдағын ашып айт оған. Отбасы болғым келеді де, екеуміз ананы-мынаны жасайық де. Айтқандай жеңшеңнің кіші дүкенін әперейін, екеуің саудаға шығыңдар. Сөйтіп біз оны жұмыс бастығы алдап жібермесек, мұның қатарлары көшеде қызық қуып жүр. Бала болған соң соларға еліктеушілік болады ғой. Сонан соң қызым, деп айтайын, сен бүк түсіп жатып жылағанда ғой. Өзіңді өзің кінәлаушы болма. Обалдарыңа қалған болсам, обалдарың мына маған болсын деп жылап алды. Оласа енді бұтыңа ие бол қызым. Болашағың бұлыңғыр боп тұманданып тұрғанда, бала көтеріп белгісі жетім тума.
Әлі жассың, 40-қа келем дегенше туа бересің дегенді қосты. Міне, менің енемнің тап осы сөзі маған қуат берді. Көп өтпей берімді бекен болып алдым. Оны мына боқмұрын қайдан білсін? Содан күйеуім ашық әңгімеге айтатынды шығардым. Бұл басында шошып алып, соңында құлағы үйрене бастады. Құдай түфайдейін, тілім тасқа болсын. Беті бері қарап келе жатты. Сөйтсем бұл сорлыға да менің көңіл бөлгенім, ашық сөйлескенім жетпейді екен ғой. Еркек дегенде ес болмайды дегені рас екен. Кеш болса да соны түсіндім. Сонда ғана біз ерлі зайыпты отбасыға ұқсап бара жаттық. Осылайша біз бір-бірімізді түсіне бастадық. Содан бір күні еркелетіп отырып, мен сауда жасағым келеді. Екеуміз сауда жасайық. Сен маған көмектесіп тұрсаң болды дедім қыңқылдап. Менің мамандығым басқа болады ғой, дейді. Мамандықта тұрған ештеңе жоқ, үлкен жеңешемде мұғалім еді ғой. Бизнеспен болып жүрген жоқ па? Қысқасы сен маған жоқ демесең болды, қалғанының бәрін өзім жасаймын дедім. Негізі менің саудада жолым болғыш, сатуды қатырам ғой. Естеріңізде ме, жеңешемнің дүкенін шыр айналдырған едім. Тек мына байдан поддержка болса болды, ұршықша еремін. Давай жаным, солай істейміз бе? Істеп көрейік дейді бұл маған. Жаным менің ақылды ғой өзі деп, бетінен шөп еткізіп сүйіп алдым. Кетшей деген күйеуім төсекке кеп құлай берді. Енді мен көктем шығысымен ақ сауда жасаймын деп беріп отырмын. Әрине, мұндай жоспарымды абысыным естті. Біле білсеңіздер, саудада дос деген, ағайын туыс дегенде, абысын келін дегенде болмайды екен. Өйткені саудада тек бақталастық, көре алмаушылық, аяқтан тарту ғана бар. Менің енем көпті көрген өте ақылды кісі. Сол кісінің айтқандарын жасасам әйтеуір бір нәтиже шығатыны бар. Сол үшін осы бір кісі сауда жайлы айтты ғой. Егер жеңешемнің ескі дүкенін алып берсе, оны да көрейін деп шештім. Осы енем үнемі айтып отырады, Құдайдың қазынасы да көп. Егер беремін десе, жоқ жерден үйіп төгіп бере салады. Малың қоранға сыймай далаға көшесің дейтін. Соңғы кездері ол кісі менің әрі анам, әрі енем, әрі жақын құрбым болып алған. Әу бастан ақ келінжан, сен мынаны бала деп қарама, ереуіңе салып шыр айналдырып жібер дегенде, осы енем еді. Еркек дегенге ұялмасаң оңайсың, онысы да рас екен. Томсырайып теріс беріп талтайып жатқаннан, бала болса да жақсы сөз айтсаң, тілі салақтап жүріп үйренеді екен. Алайда мен ол кезде енем аузын ашқаннан түсінетін болған кезім. Дегеннен не айтқысы келеді, бәрінен біліп тұрам. Әне сол маған нәтиже беріп, оны 9 жастағы боқмұрынды сүйреп кете бардым. Тіпті сөз арасында өзім білмеген боп, сен де бірдеңе айтсайшы, еркексің ғой. Мына төртеуміз, сен басшысың, деп алда қоятынды шығардым. Қызық деймін да, бұл сонда әлі де бала қойшы. Мүмкін бәрі бұрынғыдай көріп жеңешем деп келген сияқты. Бірақ бай дегенмен сырласпасаң, сөйлеспесең, көңілін аулап жылы сөздер айтпасаң, онда сенің ол еркекпен болашағың жоқ екенін түсіндім. Ондайда еркек тек қана төсек шаруасын бітіріп, онан соң теріс қарап жата береді екен. Бұл менің бірге өткен 2 жылдық тәжірибемнің түйген еді. Енем соны білген екен ғой, ол кісіні данышпан демей не дейін. Сол үшін біз екеуміз амалымыздың жоқтығынан бірге тұрып жүргендей көрінеді екенбіз. Міне, менің енем соны байқаған екен. Негізі тең-теңмен, тезек қабымен болсын, деп біздің қазақ бекер айтпаған. Оның үстіне өзіңнен кіші, оны аз десеңіз өзіңнен марқұм болған туған ағасының қатынысың. Алайда маржан қайнағама тигенде мүмкін оларда бәрі басқаша болар ма еді, білмеймін. Сонымен сол жылы қыс таяғында жеңешеме көмекке бардым. Себебі бұлардың саудасы тіпті де өршіп кетті. Адамның көптігі сонша, кейде әлденеге кезекке таласта болатын. Бұл біздің ауылға жан-жақтан оралман бауырлар келіп, бас-басына үй соғып жатқан кез еді. Соңғы 10 жылда біздің ауыл 3 есеге өсті. Содан қаз-қатар үйлер соғылып, аудан мен ауыл арасы қосылып кетті. Ал арада көп өтпей толықтай ауданнан қарамағына өттік. Енді біздің ауылда жердің бағасы ұшып, шарықтап кетті. Бұрынғыдай бір жапырақ қағаз жазып беретін ауылдағы таныс әкім жоқ. Әкімді іздесің, ауданға барасың. Онан кезекке тұрасың, онымен шаруаң бетеме жоқ па, ол да белгісіз. Ал жаңадан жер алу дегеннің қиынына айналды. Сол ауданға барып адам тауып, пәленбай мыңды қалтасына салмаса, саған жерде басқа да жоқ. Ол жақтан адам тапқанмен де, оған беретін ақшаң жоқ. Сонда қайтпекпін. Қалай бизнес бастаймын? Тауарды ғой Алматыдан аламын дейін. Бірақ сол тауарды алатын ақшаны кімнен аламын? Мүмкін енемнің бір жоспары бар шығар.
сауда жасау үшін әжептәуір ақша болуы керек қой, айтпа, дедім бір күні. Ақшаны қой табарымыз, бірақ дүкен проблема болып тұр, дейді енем. Жеңешемдер дүкенін бермейтін болды ма, деп сұрадым. Өткенге келінге құлақ қағыс қылған ем. Тұшымды жауап айтпай кетті. Сонан бері әлі хабарсыз, дейді. Ол жеңешемнің хабарсыз кеткенін мен өзімде байқап жетім. Соңғы кездері төбе көрсетпей жүр. Бұрын өтті, қайтты, бас сұғып жүретін. Мүмкін байлық көздерін байлайын деген шығар. Жаңа байығаннан қорық дейтін. Айтпасыма болмайды, біздің ауылда адам саны көбейген сайын олардың да саудалары қыза түсті. Осы күні мал басын 100-ден асырып, шеке малшым жалдап жүр. Әрине, соның бәрі таза еңбекпен келді. Соның бәрі мына менің көз алдымда болды. Ал енді бұрынғы үй алдындағы кішкентай камауға уақытша қойма болып тұрған енемнің сұрап жүргені сол еді. Бірақ қазаншының еркі бар қайдан құлақ шығарса деген ғой. Берсе берер камауын, бермесе жоқ. Алайда мен отбасы боламын, болашақта қайтарымнан кем болмаймын десем, әйтеуір бір табыс көзін табу керекпін. Бірақ не сатамын, не сатсам болады. Киім-кешек дегенің мыналарының дүкенінде толып тұр. Тіпті тышқан жеп жатыр. Сол киімді сатып мыналармен конкурент бола алмайтыным анық қой. Бұлар қазір мұрттарын балта шаппайтын дәрежеге жеткен. Оның үстіне жаңа дүкенін іске түсірсе, ол жер кәдімгі супермаркет бола қалады. Сонда сәл әріде тұрған менің үйшіктей камауыма адам кіремеуісі. Демек, мына боқмұрынды іске қосу керекпін. Яғни киім-кешек емес, басқа нәрсе сатуым керек. Бірақ ол не нәрсе? Не сатамын дегенім ғой, баяғы. Сөйтіп басым қатып жүргенде көптен бері қарасын батырған Маржан апа пайда болды. Ауылға келдім, қолың бос болса үй жаққа келші, отырып сөйлесейік, дейді. Бұл қыз өзі өте қызық боп барап жатты. Өйткені кейде осылай жасып амандасып қалсырап, апақ-шапақ болса кейде жоқ болып кетеді. Тіпті 2 айлап жоғалады. Бұл сол жылғы қарашаның соңына қар түсіп суық тартқан кез болатын. Не болса да бизнес дегенді көктемнен көрермін, деп жүрген едім. Мен сонда Маржанның шақырғанын кәдімгідей қуанып қалдым. Өйткені анау 2 кішкентайды да көргім келетін. Оның үстіне күздің соңы сауын сиырлар бірен-саран өріске айдап салып, кешке дейін жататын кез. Сонымен Маржан амансың ба, қашан барайын деп жаздым. Кез келген уақытта деп жазыпты. Жаман орысшасымен. Енем мен байдан рұқсат сұрадым. Сені сол келінге қашан барады екен деп ойлап жүргенмін, дейді енем. Ауылда болса жиі-жиі барып тұрам ғой, ол ауылда емес, қалада жұмыс істеп жүр дедім. Иә келінжан, оның да шет жағасын естіп жүрмін. Бірақ амал нешік, қайтейін, дейді. Міне осыдан ақ Маржан жайлы сөз өз араларында әңгіме барын түсіндім. Қанша дегенмен 3 жылдан көп келін болды. Ертіп кеткен 2 баласы тағы да бар. Алайда қазір заман басқа, бұрынғыдай жүрдім деп қымсынатын қыз кемде кем. Қазір 2-3 баласы бар келіншектер үйленбеген жігіттерге күйеуге тиіп жатыр. Ол әрине жақсы ғой, бірақ анам айтпақшы. Жын-жыбырдың бәрі жер бетіне шыққан мына заманда. Басқадан туғанды қаны басқан не қылсын. Өз қызын зорлап жатқандар бар. Менің де туған қайныма әмеңгер болуымыз осындай қорқынышты ойлап түрткі болған еді. Сонымен түскі шайды сол жақтан ішермін деп Маржанның үйіне тарттым. Келемін деп жазғаным бар. Тас түйнақтай күтіп отыр екен. Ойлап қалмаңыздар, тас түйнақтай дегенім өзі ғана. Шаш басқа, қас басқа, жалпы мына Маржан мүлдем басқа Маржан. Сояуда қап-қара тырнақтары айтпай қойайын. Отына жапсырған қымбат женси жараспай кетсін әрі. 2 баланы қатын болама десем, жарасып, жасарып қыз болған түрі. Жалпы әйел табиғаты нәзік келеді, сол үшін әйелдер қызыл жасылға қызығатыны рас. Кімді жап-жас деп болып жасарып жүргісі келмейді дейсің. Алайда соның бәрі орын-орнымен болса дегенім ғой. Мына Маржанда ондай ой жоқ екенін еткен жылы көзім жеткен. Менікі уақытша сайран салатын шегіркенің тірлігіне ұқсайды. Құрсын, көті басынан астын дер едім. Бірақ анау 2 баланы көргенде еңсем түсіп кетті. Кіші ұл қызулап ауырып жатыр. Қыз тоқтамайтын көкжетер. Күр-күр кетіп, демігіп, көгере бертіп әрең отыр. Ойбай-ай, мыналарға қараса іштім болмаса тәрбиесі іштеп шырай ете қалдым. Сүйріп бердім ғой бұған. Ей қыз, бар ана жайға барып жетер, деп қызын жекіп сыр кетті сонда. Астапыралла, деп жағамды ұстадым. Мұндайда қатын болады екен ғой сірә. Маржан, бұлар әрі бала ғой. Сен қадағалап отырып, дәрісін ішкізбесең ішпейді. Қазір бұларды құйрық маймен сылап тастайық. Сосын қалың киіндіріп төсекке жатқызамыз. Бір телеп жақсы болады дедім. Мақұл дегенді деді ғой, бірақ үйінен бала сылайтын май табылмады.
Сөмкесінде түрлі бетке жағатын кремдер жүрсе де, болғатын балаға жағылатын ештеңе таппады. Туған анасы мұншама тасбауыр болса, басқаға өкпем жоқ. Мүмкін біреу сенер, мүмкін біреу сенбес. Мен екі баланы шақта бәлекпін. Маржан тәтта бәлек. Көше жақтан көр деген көліктің дауысы шықса болды, бұл екеуі тұра жүгіреді. Содан суықтағанда, қашанғы мамам аңдып отырады бұл екеуін дейді. Ал енді Маржан мен арамыздағы өсекті айтпай-ақ қояйын. Түкке тұрғысыз әңгімелер. Енді массаж оқуын оқып жатырмын дейді. Оның шықырлаған ақша дейді. Әнеу бір боди массаж деген бар екен. Тәпіштепті, қой сұрамадым. Айтуынша сондай бірдеңе сияқты. Еркектерді тырдай қып жалаңаш денеңде үйкеп массаж жасайсың. Әрі қарай не боларын мына Маржан ғана біледі. Қозған еркектің аузының суын ағызып тұрып, ақшасын сыпырып алады. Ондайдың бет аулақ құрсын дейін. Мына жүрісіне қарағанда сау сиырдың боғы емес қатын екен. Қайран деймін. Бұзылған бұл қыз, бұзылған. Соның бәріне у меня выходной деп айтып отырды. Онысын аңғармайтын ақмақ емеспін ғой. Дегенмен сол жерде Маржан кіріп шығып жүргенде, енеме қоңырау соғып үлгердім. Апа, мына екі баланы үйге апарсам қалай болады деп сұрадым. Қай бала деген енем басында түсінбей қалды. Маржанның балаларын айтам апа, екеуі де көркілдеген көкжөтел. Шақтары тынбайды, қатты жаным ашып тұр. Өткендегі маймен сыласақ жөтелі басылса әкеліп тастаймын ғой дедім. Ойбай, ол келін балаларды біздің үйге жібере ме дейді, сыңсыған енем. Сұрап көрейін, мүмкін жіберетін шығар деп қоя салдым. Өйткені тықылдап келе жатқан Маржанның аяқ дыбысын естідім. Сен естер ме? Сонда маған бұл екі баланы алып кету түкке тұрмады. Маржан үйде енем қолдап жасаған май бар, соны ішкізіп жауырындарын сыласа, екеуі де жақсы болады. Мен бұларды алып кетейін, кешке Қуаныш екеуміз әкеп тастармыз деп едім. Иә, бұрын қызыңды сыла деп маған да беретін еді. Ондай болса киіндіріп берейін деген Маржан ойланып отырмастан екі баланы қолыма ұстатты. Сонда кірпік қақпайды ғой сабасың. Баламды қалай берем деп ойланбайды да. Сол жерде такси шақырып екі баланы үйге келдім. Өкіріп алған енем емдеуге кірісті. Үлкен қыз ұмытпапты, танып отыр. Ал ұл жылау екен. Бөтенсіреп біразға дейін бүртейіп жылап алды. Қысқасы сол күні біздің екі әулет үшін той болды. Мұны естігеннің бәрі келді, үлкен атамен ене келіп бір зарлады. Онан абысынмен қайнаға біраз қып қыстық киім көтеріп көрді. Қысқасы үйдің іші уда шу болды. Сол үлкен қызға менің екі қызым қосылды. Сөйтіп бірге ойнап үйдің ат көпірін шығарды. Әйтеуір есіктен кірген сол екеуінің қолдарына ақша ұстатып жатты. Арадан 7 сағаттай уақыт өтті. Осы 7 сағатта балаларым қалай деп Маржан қатын бір жазбады. Тіпті сағаттары түнгі 9 болды, сонда да Маржан тым-тырыс еді. Оны менен сыбырлап сұрап, біліп жүрген өзімнің енем осы екі баланы алсақ қайтеді деген ойын айтты. Әрине, үлкен енем екеуі жеке шақырып айтты. Берсе аламыз да, бермесе қалай аламыз дедім. Беретін шығар, бала керек болса осы кезге дейін бір рет звондап, балаларым қандай деп сұрамай ма? Тым болмаса сенен сұрамай ма ол қатын? Дейді менің енем. Оған енді үлкен енем қосылды. Ашық есіктен қарап қойып, үш қатын сөйлесіп отырмыз. Екі бала біздің балаларға қосылып асырсап ойнап жатыр. Жалпы ол екеуінің сұрамайтын маған белгілі еді Маржан. Өйткені Маржанымыз 10 ай бойы қалада жүр. Оның шайпау шешесінде балаға деген жылу жоқ. Өз жанын өзі бағып сылаңдап отырған тірәр суық қатын. Қысқасы екі немересін мойнына мінгізіп ойнаған үлкен атам атып шығып күшке мінді. Бұл екеуі кенже бегімнің көзі ғой, мен бұларды алам. Осыдан бермесе сотқа берем, соттасам деп шықты. Алайда менің атам білмеді, Маржанмен соттасу дегенің өте қауіпті еді. Сөйтіп отырғанда ел жататын уақыт болды, төсек салып жүгіріп телефонға үңілді. Мына қызықты қараңыз, Динара, бұларды үйге апармаған болсаң қасыңда қондыра салшы. Мен сыныптастар шақырып, Центр кафеге келіп едім. Егер жылап, мазаңды алмаса, бүгін сонда қала тұрсын деп жазыпты. Қамшы мен Маржан, тікте алыңдама. Олар уже томпиып ұйықтап жатыр деп жазып жібердім. Сөйте тұршы Динара деп жазып, рахмет деген саусағын шошайтқан жауап келді. Оны есткен үлкен атам мен енем екі немересін құшақтап, үйлеріне кетіп бара жатты. Апа, атам соттасқанмен ол балаларды ала алмайды, дедім азанғы шай үстінде. Төмен қарап көздерімен жер шығып отырған енем басын жұлып алып жалт қарады. Мен бәрін түсіндіріп айтып жаттым. Ақшаға сеніп соттасудың керек жоқ, ол деген бос әурешілік. Онан да үлкен апаға айтып түсіндіріңіз. Соттасып әуреге түсіріп шығынданудың қайры керегі жоқ дедім.
Менің ойымның үстінен күттісің келінжан, мен де солай ойлап отырғам. Оған себептер бар ғой, қайтейін дейді. Сонан соң не себеп барын өзі айтты. Сотқа бермеңдер деп айтатын болсам, оның соңы біраз әңгіме болуы мүмкін. Кеше кенжебегімнің көзі деп жылады ғой, сол маған қатты тиді енем. Бұл сөздің соңын түсіне қойдым. Сол баяғы менің байымның өліміне себепші болуы. Ол сорлының өзі тірі қалса екен. Онан бері де 3 жыл өтті. Осы 3 жылда олардың ақшалары көбейіп, қатты байып кетті. Ақша деген адамды бұзады, айтса бізді көре алмай отыр деп те ойлап қалулары мүмкін ғой. Бір пенденің басындағыны екінші пенде қайдан білсін. Енем сонан қорқып отыр. Ашу шақырып менің баламды өлтірген сенің балаң деп айтып салса ше. Сөзден сөз шығады, ойыннан от шығады, дұрысы тып-тыныш араласпай жүрген. Апа, Маржан кеше қонақта болып, қолы тимей кетіпті. Содан ұйықтайын деп жатқанымызда жазды. Ол балаларды бермейді, босқа өре болмайық. Сол үшін бүгін түсте екеуін де апарып беріп құтылайын дедім. Мен сонда шынымен де аш пәледен қашпалай дегендей құтылғым келді. Алайда мұның соңы үлкен айқай болатынын білмеппін. Қайдан білейін, шайымды ішіп күн сәскеге көтерілгенде үлкен атаның үйіне бардым. Сондағы ойым балаларды алып кету болатын. Апарып анасына табыстап қайтсам дегемін. Сөйтсем үлкен енемнің бергісі жоқ. Ертең апарсаң болмай ма, келіннен сұрашы. Атаң ерте тұрып жұмысына кетті. Түстен кейін сұранып келіп, балдардың қасында болам дейді. Шал келмегенше мен мыналарды бере алмаймын дейді. Содан басым салбырап үйге келдім, соны бір ауыз Маржанға жазайын десем. Бұл шырағым таңғы 4-тен бері телефонға қарамапты. Яғни WhatsAppқа кірмеген, таңға дейін қаңғап жүре берген. Беретін балалы қатын болады екен ғой сірә. Баласыз болса бір жөн түсінерем. Бір емес 2 баласы бар келіншектің мұншама алаңсыз жүруі түсініксіз жағдай. Сөйтіп жүргенде түс болды, тамағымызды пісіріп жеп алдық. Онан 5-ші шай болды. Келіннен хабар бар ма деп енем сұрады. Қолы босамай жатқан шығар, хабар болмай тұр деп шуып шайдым. Алматыда жұмыс істеп жүр деп естіп едім. Оны мыналарға айтқан жоқ. Бірақ мен естігенде олар да естиді ғой. Анау дүкендерді тұрғанда дейді енем. Әрине естиді ғой апа. Олар дәже сізбен менен бұрын естиді деп қоштай жөнелдім. Өйткені анау дүкенге күн ұзақ қатындар келеді. Оның үстіне ақшасы бар адамды бәрі жағалайды. Қашан барсаң да 3-4 қатын жиналып, өсек соғып тұрады. Олар біздің ауылдың ақпарат арналары. Олардың жаңалық айтпауы мүмкін емес. Әсіресе абысынға жағымпазданып, бұрынғы келіні жайлы сөз айтпауы мүмкін емес. Ал Маржан келіннен әлі де хабар жоқ еді. Сорлы ғой сорлы деймін, не деймін. WhatsAppқа кіріп шығып отыр, бірақ маған жазбайды. Ал жазбасаң жазба, менің де саған жазбаған болсын деп, тірлігімді жасап жүре бердім. Құрсын күн кеш болды. Сонда да Маржанның балаларын сұрайтын түрі жоқ. Қорқайын дедім. Құрсын бұл қатын аман ба өзі? Деймін. Қазір әртүрлі бәле бар. Десек те WhatsAppта отырғанына қарағанда аман сияқты. Сол аралықта үлкен үйге шақырып жатыр деген хабар келді. Жетіп бардым, сөйтсем. Өзімен шаруамыз жоқ, баланы бізге берсін. Саған аманат қып тапсырамын. Осы сөйлемімді айтып бар келін дейді үлкен атам. Не айтарымды білмей сасып қалдым, өйткені мұндай аманатты арқылай алмаймын. Маржан маған жабысып менен көретіні анық. Сен әдейі алып кеттің, десе не деймін. Онан қазір бәрін күтуге болады, бәрі шығады. Тіпті мына қатын балаларымды ұрлап кетті деп сотқа берсе сотталып кетпесем де біраз шығын боламын. Оны бұрынғы келін Маржан деп жүрген мыналар, ол қазір келін емес, келсек қатын боп кеткен. Онымен ойнаған екенсіңдер, ойындарыңды осып жібереді. Сонда мен басымды салбыратып тағы да қайттым. Мұндайда енемнің ақыл сұрамайшы. Көтейік, енді не істейміз келінжан? Қалайда алдап сулап апарып беру керексің дейді енем. Бірақ қалай аламыз? Қайтып аламыз. Атамның да енемнің де бергісі жоқ. Тәртіп сірада алалмаймыз. Керісінше, сенді балдарыңды осында кел, бәрі бірге ойнап үйрене берсін. Деп үлкен атам маған тапсырып жіберді. Атамның айтқаны біздің үйде бұйрық талқыланбайды. Жалпы бұл әулетте еркектің айтқаны екі болмайды. Қазірше еркегіне еркін сөйлейтін мына мен ғана. Ол да өзімнен кіші қайным болғандықтан кейгейді айтып алатыным бар. Ал анау аталарға немесе қайнағаға қарап сөйлеу деген бұл әулетке жат нәрсе. Тіпті көздеріне бас көтеріп тік қарамаймыз. Сонымен күн кешкіріп қараңғы түскенде менен күй кете бастады. Өзімнен өзім ыңғайсызданып қорқып барамын. Әлде қандай болады деп ойланып жүріп, кешкі асының қамына кірістім.
Сол аралықта Маржанның келіннен хабар жоқ па деп қайта-қайта сұрап жүрген енемде тыпыршып болды. Қысасы кеше түнде жазған Маржаныңыз бүгін түнде бірақ жазды. Динаш, мен түнде срочно Алматыға кетіп қалып едім. Пока ешкімге ештеңе айтпай қойшы, мамам да қызулап ауырып жатыр екен. Сол үшін балаларым сенің қасында қала тұрсыншы. Өзім барғанда хабарласам деп жазыпты. Мақұл деп жазып едім. Рахмет, Динаш деген жауап алдым. Сонда ғана мойнымнан ауыр жүк түскендей болды. Өйткені бір қауіптен құтылғандай болдым. Сол күні атамдар да шын батты. Келін бәрін тыңдырды деп ойладым, білмеймін. Біздің үй күн батқанда түрікше сериалға отырамыз. Көңіл күйі жақсы болса, бұл да бір алданыш. Ал ертесіне дүкенге бардым. Содан жеңешеме көмектесіп болып жүрмін. Продукты жағын өзі жүрген киім кешек жағында мен жүрдім. Күнделікті саудамыз жүріп жатқан. Бір кезде 6-шы сыныпта оқитын үлкен қызы кірді. Сонда мені шақырып алған жеңешем: "Келін, сен өзің қарайлап тұршы. Біздің ағаң екеуміз орталыққа барып келейік" деген өтініш айтты. "Жарайды жеңеше, барып келе қойыңыз. Өзім бармын ғой, еш алаңдамаңыз" деп айта салдым. Арадан көп өтпей ағамның көлігі келіп тоқтады. Кассадан бір уыс ақша алып, қалтасынан салған жеңешем шығып кете барды. Сөйтіп екі қыз екеуміз қалдық. Айтып ем, бұл дүкенге өте қолайлы жерде. Ауылдың ортасынан өтетін үлкен жолдың бойында орналасқан. Сол жолдан өтетін жүргіншілер де осы дүкенге тоқтайды. Өйткені ауыл ортасы әлі 4 қорап жолдың қиылысы. Сол аралықта енем қоңырау соқты келіп: "Келін, кішкентайды емізіп кетесің бе, әлде өзім апарайын ба келін" дейді. "Әкеліңіз дейін" десем, күн суық еді. Тоңдырып алармын деген оймен өзім барайын апа деп айта салдым. Келе ғой деп тұтқаны қоя салды. Арғы жағынан кішкентай қызымның жылаған дауысы шығып жатты. Шыдап тұра алмадым. "Гүлім, сен өзің тұра тұршы. Мен үйге барам да келем" деп шығып кеттім. Қырсық телефоны қайда еді? Енемнің сөйлесіп алып, сол жерге қоя салыппын. Осы күні телефонсыз жүру қайда? Біраз жер ұзап, барып қайтып жүгірдім. Онан зып беріп киімдер жағына өттім де телефонымды қалтама салып шығып бара жаттым. "Қашан келесіз шеше" деген кішкентай қыз қала берді. Әрісі жарты сағатта келемін деп жүгіре жөнелдім. Үй мен дүкен арасында жақын бір ғана көше. Құрғақ күнде 5 минуттық жол. Содан келіп үйге кірсем, енем бөпемді көтеріп теңселіп жүр екен. Дереу қолына ала сала емшегімді шығарып аузына тостым. Аш қалған қызым итініп сорып жатыр. Осылайша арадан 5 минут өткен шығар, сыртта жүрген енем жүгіріп кірді. "Келін, дүкен өртеніп жатыр" дейді дір-дір етіп. Иман әкем ұшып кетті. "Қандай дүкен" деппін сасқанынан. Тілден қалған енем: "Өзіміздің" деген. "Дүкен" дейді. Үлкен атамның үй жағын көрсетіп, қызымды тастай сала атып шықтым. Шырылдап жылаған қыз қала берді. Жүгіріп шыртып келемін. Дүкеннің есігінен қара түтін будақтап жатыр. Қорыққанымнан қысық пальтомды да кимеппін-ау, мен сорлы. Содан жанын екпінімді келіп есіктен кірдім. "Гүлім" деп айқайлап жатырмын. Гүлімнен жауап жоқ. Мен сонда онан бақырып айқайлап қара түтіннің арасынан аласырып қызды іздей бастадым. Бір кезде тынысым тарылып, басым айналып бара жатты. Қайтып шығайын десем, айналамда түк көрінбейді. "Ойбай, есік қайда" деймін айқайлап. Онан "Кім бар есік жақта" деп бақыра бердім. Сол кезде әлдері келіп суды шашып жіберді. Онан шашымнан ұстай сүйреп жөнелді. Әрі қарай не болғанын білмеймін. Көзімді ашсам, тас төбемде аңырап жылап енем тұр. "Ойбай апа, Гүлім қайда?" "Гүлім" деппін бақырып. "Әлде бір еркектің "Гүлім, осында аман есен бар қызым" деген дауысы шықты. Сонда ғана басымды көтеріп дүкен жаққа қарадым. Есік терезелерінен шыққан түтін қап-қара жолақ салып тастапты. Бері болғанда жиналған жұрт сөндіріп үлгеріпті. Алайда мен тұрған киім кешек жағы түгелдей жанып кеткен. Өртті сөндірмекші болған адамдар терезелерді сындырып тастаған. Сөйтіп шелек су әкеліп шашқан. Әйтеуір Құдай сақтап ауыздықтап үлгерген. Осылайша мен бейбақ біреу еді мая, еке болды қаям дегеннің кебін кидім. Анау екі баланы қайғырып жүргенде мынау жығылған үстіне жұдырық болды. Өйткені бір-біріне іштей тіс қайраған екі әулеттің ортасына тағы да сызат түсті. "Неге шығып кетіп қайта кіріп шыққансың" деп сұрады жеңешем. "Телефоным қалып кеткен екен, соны алып шықтым" дедім. Жеңешем әрі қарай ештеңе демеді, тек соңғы айтқаны: "2 миллиондық тауарым жанып кетті, бұл әлі мына дүкенді жөндеуге кететін шығынды қоспағанда" деген болды. Міне, осымен бәрі бітті. Енді маған ескі комок та жоқ, өзі есептеп өзі беретін жалақы да жоқ. Құрсын екеуі де керек емес, кештім бәрін өттім.
Тек мына екі отбасының ортасы ойсыра қалмаса болды деп тілегем. Алайда мұның өкініштісі сол күні жеңешем мені шақырмаған. Үйде қарап жатқанша тиым болсын деп, мен сорлы өзім барған едім. Онан қызым жылады дегенмен телефон үшін қайта кіріп шыққаным күдік болды. Дегенмен өрт сөндірушілер берген қорытындыда өрт ішкі электр желісіне шыққан. Ешқандай қасақана от қою, темекі тастау немесе сіріңкі жағу деген болмаған деп берді. Дегенмен бәрібір жеңешем менімен бұрынғыдай болмай қалды. Сәлем салсам суық амандасып қоя салатын шығарды. Әлде бір көріпкелге барыпты деп сыртта естім. Қасақана жасалған ештеңе жоқ деп айтыпты. Сонда да мен күдікке қалдым. Құрғыр күдік дегеннің иманнан айырады деген бар. Шын сөзімді айтайын, Алла куә, төбемде Құдай бар. Дүние деген табылады ғой, сонда менің жеңешем біраз қайдан бөртеу жүріп әрең басылды. Оған себеп арадан көп өтпей марқұмдардың жамбасы жерге тиген күнде екі үй екі мал сойып, ұлдарына Құран бағыштап жатты. Сол жерде сөйлеген үлкен атам Күбір-сібірдің бәріне нүкте қойды. Мал жамы аман, отбасымыз бүтін тұрғанда артық сөз айтушы болмаңдар. Біз қаныш екеуміз, менің қайнатам, бір атадан туған екі ағылмыз. Бізді Құдай айырмасын, жолдан қосылғандар жөндеріне жүрсін, деп айтып салды. Әне, сонан соң барып жеңешемнің үні өшті. Қайтып дегендегі өрт жайлы айтпайтын болды. Ал енді бұл беріректе болған әңгіме. Мен Маржанның екі баласына оралайын. Сол екі бала біздің үйде бір апта жүрді. Сол бір аптадан қарны тоқ, киім көп болды. Олар біздің үйге сонда үйренді, үлкен адамды болмаса үлкен енемді жетектеп, біздің үйге күнде келетінді шығарды. Оларға керегі менің екі қызым төртеуі қосылып үйдің ат көпірін шығарады. Күн азақ ойнайды, шай ішеді, түрлі тәттілер пісіріп беремін. Үлкен адамда шат-шадымен жұмыстан келгенде сол екі бала қайда жүрсе сол үйге барады. Олар көбінше біздің үйде, содан ел жататын уақытқа дейін күтіп отырады. Сонан соң ғана екеуін ертіп алып үйіне кетеді. Бірақ ол кісі күн ұзақ жұмыста, кейде төртеуінде көлігіне отырғызып алып ауылда қыдыртады. Тәттілер әпереді, қысқасы қатты бауыр басты. Сөйтіп жүргенде бір күні тал түсте аттой салып бұрынғы құдағи келді. Үйге кіріңіз деп менің енем жалпақтаған болды. Алайда такси жалдап келдім деген құдағи екі баланы жетектеп кете барды. Мен мына жақтан Маржанға жазып жаттым, ол қаншықтан жауап болмады. Көзді ашып жұмғанша құдағи көзден ғайып болды. Арадан көп өтпей үлкен ата жұмыстан келді, біздің үйде деп ойласа керек, менің қошақандарым қайда екен деп кіріп келді. Сәлемін салған енем болған жағдайды баяндады. Сонда қолындағы тәттілер салынған пакетті лақтырып жіберген атам көлігіне қайта отырды. Оған қойыңыз бармаңыз дейтін біздер қауқар бар ма? Ол кісіні тоқтататын менің атам ғана еді. Қырсыққанда атам да үйде болмады. Сол жерде үлкен адам шығып кетті. Өз атамызға қоңырау соғып біз қала берді. Ай, осы менің үлкен адам бекер қылды ал бекер. Түсінесіз бе? Ол екі балапанның бойындағы қаны ғана сіздік ата. Сіз өздері Маржандікі ғой? Маржандікі. Ал Маржаныңыз мен бірнеше рет соққан қоңырауды көтермейді. Демек ол қатын ауылға келіп әдейі шешесін жіберді деген сөз бұл. Үлкен атаның баса мектеп көктеп баруға құқы бар ма? Білетіндер жасамыз. Үлкен адам сол күні не білдіргенін білмеймін. Таңертең тұрсам Маржан біраз дүниені жазып тастапты. Кеше қоңырау соққанда көтермеген қатын түн ішінде WhatsApp-қа кіріп құсып түсіпті. Біз ол кәрі қақпастан жасы үлкендігі үшін сыйлап үндемей жүрдік дейді. Оқып отырып аузым ашылып қалды. Не деген шайпау сөздер дерсің? Аузына ақ ит пен көк ит түнмен кезек-кезек кіріп шыққан сияқты. Оны мен қойбай, мен саған сені беріп жіберіп ем. Екеуі сенің үйінде болсын дедім ғой. Ана кәрі қақпастың үйінде емес деп жазыпты. Бұл дегеннің бұрынғы сыйластықтың құны кеткенінің көрінісі еді. Дегенмен маған Маржанның мұндай сөздері жазуы заңдылық болады. Құрсыншы, баласын алды ғой, өзімен кетсін деймін. Сонда ғана мен ақмақ оның мына абысынымен де сөйлесіп тұратынын түсіндім. Сөйтіп кезіндегі тату тәтті екі келін қақ жарылдық. Егер сол кездегі өзімнің түсінгенімді айтсам, енем дүкенін сұрағаннан кейін абысыным өзгеріп бара жатты. Соны аңғарған едім, ал арадан көп өтпей дүкенінде болған өрт жығылған үстіне жұдырық болды. Сонан соң мұның тағы да бір ол құтысы қайнағамызды қанша байлығы болса да жалғыз қызы бар. Әлгі 6-шы сыныпта оқитын қызы айтамын. Әйтпесе өзі жап-жас абысынның әмеңгерлікті қолдап шығуы түсініксіз жағдай еді. Сонда қалай көріп, екі баласымен Маржанды әпере салғысы келгене ғой деп жүріп едім. Бірақ Маржан ол кезде 30-ға таяған еркекті менсінбеді.
Және де ағамыз қазіргідей қуатты да емес еді. Анау мен сұрап жүрген көркедей камоктан басқа түгі жоқ еді. Түсінгенім тап қазір Маржан оларға жоқ демейтін шығара, кім білсін. Алайда бәрібір сұрақ көп. Егер жоқ демейтін болса, ендеше неге баланы алып кетті? Керісінше оларға үйрене берсін деп жіберіп қойып отырмаймын. Айттым ғой, бұл жерде бір шикілік. Ішкі түйсігім мені ешқашан алдамайды. Маржанды қатын қып әпергісі жоқ, тек балаларын алмақшы, немесе бала тудырып алмақшы. Суррогат ана дегенде естіп едіңіздер, меніңше әне сондай нәрсе бәлкім. Құдайдың өзі кешірсін. Мен шатасып тұрған шығармын, сол үшін бұл қазірге шымбақ болып қала тұрсын. Бәрі жақсы, ешқандай жаңалық жоқ, дейді Динаш. Шалдар не деп жатыр, кемпірлер не деп жатыр, деп мияулап жүр, деп сұраған болды Динаш. Бәрі жақсы, ешқандай жаңалық жоқ, сол баяғы өзін көргендей күйбең деп қоя бер саламын. Қысқасы, бұл менен интерес сұрап жүргенін білдім. Бұл қатын бұрын олардың халін сұрамақ түгілі аттарын атамайтын, қазір жасса болды, шал кемпір не деп жатыр деп сұрайды. Оның бір кәкірі барын біліп қойған соң, мен де тұшымды жауап жазбаймын. Бір ауыз сөзбен жылы жауап қоя саламын. Бұл сорлының амалы қалмайды, сұрамайын десе болашаққа жоспары бар, сұрайын десе мен айтпаймын. Өзінің дәбінен іші толды. Іші толмай қайтсын, ақша бар, бұл қатында бұзылып жүр. Оны бұзған мына менің әбісінің, жоғарыда айттым ғой, байына басы байды қатын қып әпергісі келмейді. Бірақ оларға бала керек, қыз кісінікі деген бар. Моншаба дүниеге ие болатын еркек тұяқ керек. Сол үшін болар осындай жасырын жоспармен жүр. Ал енді анау жетім ол бар ғой, соны неге асырап алмайды? Дейтіндерге айтарым, ол баланың әкесі белгілі, өзінің марқұм қайнысы. Сол үшін абысынға өз байының кіндік бетіне туылған бала керек. Өйткені мына бала бәрібір қайнысының баласы болып есептеледі. Оларға ондай баланы осы Маржан ғана туып бере алады. Тап қазір Маржанның да мұртын балта жаппайды. Қымбат бред киімдерді киіп, ана WhatsApp'тағы тұрған суреттегі шубасының өзі кемі 300 мың теңге тұрады. Ол кезде 300 мыңға шуба кию түгі, жұмысы жоқ, екі балалы қатын памперске ақша таппайтын заман еді. Вот. Біздің Маржанның массаж оқидым, тырнақ боядым, шаш қайдым деп жүргеннің бәрі өтірік. Өтірік деймін, өтірік ол. Оның ештеңесі жоқ. Оның тіпті бір мастер қызбен пәтерде тұрамын дегенде өтірік. Ағам пәтер төлеп жүр, абысын мастер болып жүр. Бұл қатын сырттан тон пішіп сандырақтап отыр демеңіздер. Тап қазір WhatsApp'та ақтарайын деп қарадым. Сөйтсем тағы да бір жұмақ. Сонау күні Маржан маған аяқ асты қалаға кетіп қалдым, балаларым сенің жаныңда бола тұрсын деп жазды ғой. Сол күні ағам мен жеңешем үйде болмады. Қарғыс алыс, ерте шығуымыз керек деп түнде тайып тұрған. Демек ел аяғы басылғанда барып, олар Маржанды алып кетті деген сөз. Тағы бір рет айтайын. Ал енді жеңешемнің негізгі ойын айтайын. Абысын әп-әдемі Маржанды байына бергісі келмейді. Жап-жас сұлу келіншегін әпергісі келеді дейсіңдер ме? Алайда жеңешемнің көздегені басқа нәрсе. Бұл қатында анау 6-шы сыныпта оқитын гүлімнен басқа бала жоқ деп айттым. Сол ана абысыннан, келінімізден бала таптырғысы келеді. Сөйтіп жүргенде сол күні қарайып біразға дейін өте қызу сауда болды. Тік аяқта тұрып, гүлім екеуміз петарттан бастап маскаға дейін саттық. Жаңа жылға деп сатылған сыйлықтың ғой санды есебі жоқ. Сағат тілі түнгі 11-ге жетті, екеуміз де қатты шаршадық. Содан үлкен адамды шақырдық, біраз ақшаны алып, гүлім қыз үйіне кетті. Үлкен атам келіп көлігімен алып кетті. Үй арасы жақын болса да біз түнде жаяу қайтпайтынбыз. Не осы үлкен атам, не менің атам келіп алып кетеді. Сонда менің ойыма бір қулық сабиды қалды. Оған себеп Маржанның WhatsApp'та жоқтығы болды. Бұл қатын 4 сағаттан бері WhatsApp'қа кірмейді. Демек жеңешемдермен бірге жолда кетіп барады, жолда сет жоқ. Сонда қайдан қосылсын? Сет бар жерде менің Маржаны WhatsApp'қа кірмей 5 минут отыра алмайды. Оны да білемін. Әне Маржан қанша WhatsApp'қа кірді? Осы деп барып қоя салдым. Әйтпесе қайдасың Маржан, үйдесің бе? Ертең түсте барам деп жазып жібергім келді. Міне менің ойлаған қулығым осы еді, жазып жіберсем бе деймін. Өзі маған келші деп қоймай жүр ғой. Қане сонда не дейді екен? Жоқ, мен үйде емеспін дейтін шығар. Мүмкін аяқ асты Алматыға кетіп қалдым дер ме екен? Қайда, айта қойса жақсы. Оны менің жеңешем айтырам екен, сірә күдік болатынын біледі ғой ол қатын. Қоя құрсын, жөніме жүрейін, олармен шатағым жоқ деймін. Бірақ жеңеше өзің айтқан жерді әперіп, үйімді соғып берсең ғана шатағым жоқ. Ешкімге айтпаймын десем де,
мен де қатынмын деп айттым ғой. Егер Маржанның кеткенін анық көзім жетпесе, мұның бәрі бос сөз болады. Демек тап қазір жазып сұрамасам да ертең түске қарай жазып сұрап көрейін. Өйткені олар бірге кеткенмен бірге келмейді. Маржан жүріп жатқан таксилермен қайтады, ал ағам мен жеңешем тауар тиеп қайтады. Қысқасы Алматының бір пәтерінде бүгін түнімен қой қашырым болады. Сол қашқан қой жаз оғанды төлдейді. Маржанның көктем шықса қалада тұрамын деп жүргені содан. Өйткені қарны қампайып бастайды. Әрі қарай барып кеп жүріп босандырып, бала қатайғанда сәбилер үйінен алдық деп ауылға келеді. Нәтижесінде бала бөтен бала болмайды, ағамның өз қанынан болады. Шынымен де ұрының арты қуыс дегені осы шығар. Әйтпесе ол қатын менен ештеңе сұрамайды да, және де отчет бермейді. Әйтеуір соңғы күндер өзінен өзі сыпылдап барады. Құдай менің ақырын берген, не болса да кейін көрерміз. Айттым ғой, тағы да бір рет айтамын. Егер менің жарымды әперіп үйімді соғып берсе, менің алармен шатағымда жоқ. Сол түні қатты шаршаған екенмін. Сұлық түсіп ұйықтап кетіппін. Ауылдық жердегі келіндердің күні белгілі ғой, таңмен тағы тұрасың. Өйткені ерте ойынған енең мен атаң шай ішіп отырса, сенің ұйықтап жата бергенің орынсыз. Бірақ бұл мен үшін түк те емес. Соңғы жылдар үйреншікті жағдайға айналды. Содан апыл-ғұпыл киініп, шуынып, шайынып қастарына отыра кеттім. Менің атам көп сөйлемейтін адам емес, ретсіз сөйлемейді. Тіпті марқұм күйімнен бірдеңені дұрыс жасамай жүрмін ба, әлде атам мені ұнатпай жүрме деп сұраған кездерімде болған. Алайда менің атам мына бүгін басқаша күйде отыр. Құйып берген қоңыр шайды сіміріп қойып, әлденені айтып отыр. Сол екі баланы біздің үйге әкеліп тастаса болады ғой дейді енеме. Құрсын, біз енді тып-тыныш жүрейікші. Өткенде сол балаларды біздің келін әкелді. Бұған әкел деп мен айтып едім. Оның соңы біраз айқай болды, өзің көрдің ғой деген енем. Онысын мақылдай қоймады. Ертең бір күні жер қымбаттап кетті, ақшам жетпейді деп сөзінен секіріп кетпесіне кім кепіл деді. Бай екеуі қол сақтасып мына ауданға күнде барып келіп жүр. Құрғыр біздің ауылда ауданға қосқалы жердің бағасын күн сайын көтеріліп бара жатыр. Осыны ойлағанда бір жағынан аңди жүргенім дұрыс беді деп те қаламын. Екінші жағынан енем бар ғой, өзі шешіп берер деп ойлап қоямын. Содан бір кезде ағам мен жеңешем келді. Онан менің күйеуімді шақырып екі еркелік тауар кіргізді. Сол күні кешке қарай Маржанмен сөйлесудің реті келмеді. Жолым болғаны шығар, ол маған өзі жазып бастады. Динаш, қашан келесің, келемін деп едің ғой дейді. Шай-пәйімді ішіп болып барайын дедім. Әрине мен мұны әдейі жаздым. Жоқ, бүгін емес, ертең жоқ, арғы күні келсейші деп жазды. Қолым тисе көреміз, бүгін қолым бос еді десем. Мен бүгін бір жерде жүредім, арғы күні келсем, жақсы болар еді дейді. Осы бір жерін нақтап сұрағым келген еді, бірақ сұрай алмадым. Тәптіштеп сұрай бергенім күдікті болуы мүмкін. Онымен ол айтқан күні қолым босамады, дүкенде сауда деп жүрдім. Сөйтіп жүргенде жаңа жыл келді, оны тарсылдатып күтіп алып, ескісін шығарып салдық. Әне содан соң ғана Маржанға бардым. Екеуміз отырып біраз есіктің, өсектің соңына басына су қойдық. Сонау марқұм байларымызды бастап, қазіргі күнімізге келдік. Байға тимейсің ба деп сұрадым. Фагашта ойым жоқ дейді. Тым болмаса жүріп жүрген жігітің бар шығар деп сұрадым. Денсаулық үшін жүрген біреу бар дейді. Сонда менің ол кім еді, ауылды кім еді сұрағым келген. Бірақ ауылдық емес, сен танымайсың қаладан деген Маржан менің алдымда орап кетті. Танымайсың деп отырсау, әрі қарай сұрап не керек? Маған осы танымайсың дегеннің өзі жеткілікті еді. Ол өзіміздің қайнағамыз екеніне күмәнім қалмаған сияқты. Өйткені мен білетін Маржан болса басқа жігіттің әлдеқашан фотосын көрсетіп, міне мына жігіт деп мақтанып отырар еді. Тәп қазір танымайсың деп тығып отыр. Маржан, мына балаларды үлкен атаға жіберіп тұрсаң болмай ма деп сұрадым. Мамам үйде ғой, өзі қарайды дейді. Дұрыс қой, мама қарайды, бірақ балаларды өз ағайындарынан айырып керегі жоқ аусыра. Олар өздері киіндіріп, өздері қарайды. Керек болса үлкен атаның табысының өзі жетіп артылады дедім. Мен осы жеңешемдер деген сөзді әдейі қостым. Мүмкін олар жайлы бірдеңе деп айтып қала ма деп үміттенген едім. Тіпті айтпаса да реакциясын көрейін деп едім. Алайда ол кісілер мықты болып кетті деген Маржаным әрі кеспады. Яғни сөзімізді жалғап кетпеді. Қысқаша аяқтады. Осыдан соң өсегіміз өрбімей қалды. Онда еркектер де бар, туғызып алғандар да бар. Сонда қатынның туып берген не тұрады? Түк емес. Өзің бала туып алмасаң, байыңды басқа қатынға қимасаң, ең оңай жолы осы емес пе?
Анам айтқанда естімеген елде көп дегенің осы. Қазір шыншыпырдың бәрі жер бетінде қаңғып жүр. Бәлкім бұл біреулердің құлағына түрпі дейтер, шағаларын ұстап, азғындық деп айтар. Алайда бұл сөздің қазіргі қоғамда болып жатқан нәрселері. Қысқасы сол күні Маржанмен ешқандай ақпарат біле алмадым. Қайта-қайта шұғылап сұрай беруге тағы да ұялдым. Танымайсың қаланыкі дегеніне түйгенім. Іштеңе демей қойдым. Бір күні өзімнің енем шағырып ал. Келінжан, жағдайлары болғанда берер, қазірше сұрауға ұялып отырмын деп сан соқтырды. Маған үйімді берсін, болды, басқасымен шаруам жоқ деп айтып салдым. Ойбай, келін, олай деме. Өз-өздеріне келіп алсыншы, өткендегі дүкеннің ремонтының өзі миллиондай ақша кетті деп отыр дейді. Кетсе кете берсін, оның дүкенін мен өртегенім жоқ қой, апа, деп қарсы шықтым. Енем сонда кәдімгідей ойланып қалды. Әсте менен ондай жауап күтпесе керек, өйткені осы 5 жылда мен бұлай сөз қайтарып көрмеген едім. Соған миы жетпей аңырап отырған түрі. Ашуын келсе, мен қайтейін. Қалайша шыдап тұрайын. Сеніп жүрген өзімнің де енем де менің сыртымнан сөйлесіп, томпышып жүргенге ұқсап тұр. Маймен күлеп ығына жығыла бергенше, менің келіннің үйін соғып беріңдер деп оларға неге айтпайды. Сол баяғы баласын өлтіріп алдық деп бастарын бұға береді. Бұларға бұға берсең сұға береді, өлетіндер өлді. Енді елеспен емес, тірі көзбен өмір сүру керек қой. Ол оқиға өтті кетті 3 жылдан көп болды. Құдайдан құдіретті кім бар дейсің, қолдарынан келсе өлігін тірілтіп алсын. Мына жерді қараңдаршы, баланы алып кет деген Маржаным ұстатпай кетті. Ол неге менен қашып жүр? Жүйкем тозып жұқарып бітті. Апа, мұнан кейін маған балаларды әкеліп бер деп айтып отырмаңыз деп шығып кеттім. Аузын айқар ашқан енем көзі шпылықтап қала берді. Қалса қалсын, менің сыртымнан ешкім деп томпышып, шыртық шамамасын. Айттым бітті, мен мұнан әріге төзбеймін. Келсін айтсын, менің бетіме айтсын. Сырттай сыбырласқанды көрсетем бұларға. Ай, мұрынбоқ, сенің қолыңнан не келеді, соны айтшы осы. Қалай сөйлейтін болғансың, сен деп сыр кетті күйеуім. Тап осылай сөйлеймін деп, мен де шән кеттім. Деп орнынан атып тұрды. Басымды жұлып алып, бетіне бажырай қарадым. Екі көзі шарасына шығып кетейін деп қалшылдап тұр екен. Міне кешегі бұза, бүгін бұқа болды дегенің осы. Жалпақ жадырығымен жалп еткіземе қайтеді дегенімше болмады. Мен сені әлі де сыйлаймын. Екінші рет осылай сөйлеп шәңкілдегеніңді естісем, жақсылық күтпе деп, есікті тарс жапты. Сонда ғана байқадым. Есіктің сыртынан енем келіп, тың-тыңдап тұр екен. Бірінші бөлімнің соңы әңгіменің жалғасы бар. Әңгіме ұнаса лайк басқызып, пікір қалдырып кетіңіздер. Және жақындарыңызбен бөлісе кетіңіздер.